Қазақстанда несие алушылар саны артты. Бірінші кредиттік бюроның мәліметінше, халық негізінен екінші деңгейлі банктерден ипотека, автокредит және кепілсіз несие рәсімдейді. Маусым айында елде 129 миллиард теңге көлемінде автонесие берілген. Ипотекалық несие көлемі 14%-ке өсті. Кепілсіз тұтынушылық несие көлемі 975 миллиард теңгеге жеткен. Ал жалақыға дейінгі микрокредит 1%-ке ғана кеміген. Сонымен қатар қолдау ақпараттық жүйесі банкроттық жөндегі директор бар. Қазір алматылықтардан банкрот деп тану жөнде 8910 өтініш түскен. 730 жеке тұлғаға қатысты іс қаралып жатыр. 1381 адам банкрот болған. Еске салсақ, банкрот деп танылған тұлғалар 5 жылға дейін екінші деңгейлі банктерден несие ала алмайды. Кредит керек кезде аласың ғой. Адам өзіне керек кезде алады ғой. Кредитсіз өмір сүруге болады негізі? Алады, басқа нәрсеге алады. Машина алады. Дүниеге алады ғой барынша. Өзінің материалдық жағдайын жақсарту үшін алады. Біреуге үй салу керек, біреуге баласын оқуға түсіру керек, мысалы үшін. Сөйтіп сол үшін алады кредит. Мен апам жылқы алды. Жылқыны кредит қалды. Дұрыс емес ол. Сол жылқыны кредит қалып, қарыз кетті. Ол қарыз әлі жауып отыр. Бизнес бастау үшін. Или бір қарызды екінші қарызға кіріп жабады. Көп қой.